саламатсыздар ма білім алушылар бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз екінші ретті қисықтар Та екінші ретті қисықтарға шеңбер эллипис гипербола парабола атты қисықтар жатады соның ең алғашқысы шеңберге тоқталатын болсақ берілген с X нәлевой, Y нәлевой нүктесінен бірдей қашықтықта жатқан нүктелердің геометриялық орны шеңбер деп аталады мына суреттегідей Ө, анықтамада айтылған с X нолевой Y нолевой нүктесі шеңбердің центрі болады ал бірдей қашықтық оның радиусы болады біз оны ер арқылы белгілейміз шеңбер нүктелерінің кез келген M, X, Y деп белгілейік онда X минус X нолевой квадраты плюс жақшада Y минус иг нолевой квадраты тең ер квадрат бұл теңдеуді бұл теңдеуі шеңбердің канондық теңдеуі деп аталады эллипс жазықтықта фокус деп аталатын берілген екі нүктесіне арақашықтықтарның қосындысы тұрақты санға тең болатын нүктелердің геометриялық орны эллипс деп аталады мына ә, суреттегідей екі нүкте арақашықтығын анықтайтын формуланы қолданып ә, түбір x плюс с квадрат плюс y квадрат плюс түбір x минус c квадрат плюс y квадрат тең екі а яғни X квадрат бөлінген а квадрат қосылған y квадрат бөлінген а квадрат, квадрат, квадрат минус с квадрат тең бір яғни а үлкен с болғандықтан а квадрат минус с квадрат тең в квадрат бұдан X квадрат бөлінген а квадрат қосу y квадрат бөлінген в квадрат тең бір бұл екінші теңдеуіміз біздің эллипстің канондық теңдеуі деп аталады а және в сандары элипстің үлкен және кіші жарты өстері деп аталады мына суреттегідей эпсилон элипстің экс деп аталады бұл эпсилонның формуласы э, с бөлінген Аға ға тең формуласы с бөлінген Аға ға тең үшін э, епсилон кіші бір егер в тен а болса онда епсилон тең 0 болады ал елі, ондай жағдайда элипс шеңберге айналады ер бірде екі тең альфа қосылған эпсилон екіс элипстің факальдык радиус векторлары деп аталады мысалы бізге 16 алты квадрат плюс жиырма бес квадрат тең төрт жүз теңдеуінің канондық теңдеуін құрамыз осыдан а квадрат тең жиырма бес в квадрат тең 16, онда жарты өстері А тен 5, В тен 4. Ал С дегеніміз 25 минус 16 тен 3. Екатеристетсі епсилон тен С бөлінген А тен 3 бөлінген 5 кіші бірден. Енді гипербола. Гипербола жазықтықта фокус деп аталатын берілген екі нүктесінен ара қашықтықтарының айырмасы тұрақты санға тен болатын нүктелердің геометриялық орын гипербола деп аталады біз төбір асты X плюс с квадрат плюс Y квадрат минус X минус с квадрат плюс Y квадрат тең екі а бұдан X квадрат бөлінген а квадрат минус Y квадрат бөлінген с квадрат минус а квадрат тең бір егер с үлкен а болған жағдайда с а квадрат тең V квадрат болады онда гиперболаның канондық теңдеуі x квадрат бөлінген A квадрат минус y квадрат бөлінген v квадрат тең бір болады екен мына алдарыңызда тұрған гиперболаның суреті а гиперболаның жарты нақты өсі деп аталады в гиперболаның жорамал нақты жарты өсі деп аталады Епсилон бұл жағдайда үлкен бірден y тең плюс, плюс минус v бөлінген а x, Тендеулері гиперболаның асимптоталарын анықтайды. Гипербола жалпы осы асимптотаға жақында бірақ қиылыспайды. Мысалы, айталық гиперболаның 2-сі тен 16, епсилон тен 4 бөлінген 3 берілсін. Енді с тен 8-ге тен епсилон с бөлінгене бұл дегеніміз 4 бөлінген 3 болады ал а тең үш бөлінген төрт көбейтілген с болады а тең алты та бұдан в квадрат тең с квадрат минус а квадрат яғни с, квадрат, с квадратымыз бізде с теңгзболған себепті алпыс төртке тең болады ал а квадратымыз а бізде алты болған себепті отыз алтыға тең болады сонда алпыс төрт минус отыз алты тең жиырма сегіз яғни бұдан в тең екі түбір жетіге тең екен бұдан x квадрат бөлінген 36 минус y квадрат бөлі 28 сегіз тең яғни гиперболаның канондық теңдеуі шықты ал y игргіміз тең плюс минус төбір асты жеті бөлінген үш қа тең екен парабола фокус деп аталатын еф нүктесінен және директриса делінетін түзуінен бірде қашықтықта жатқан геометриялық нүктелердің орнын парабола деп атайды параболамыздың жалпы суреті мына алдарыңызда тұр анықтама бойынша m тең m н тең x минус P бөлінген екі квадрат плюс Y квадрат в тең x плюс P бөлінген екі бұдан X плюс P бөлінген екі квадрат плюс Y квадрат тең X плюс P бөлінген екіге тең екен Y квадрат тең екі p икс мына төртінші теңдеу параболаның канондық теңдеу деп аталады x тең минус п бөлінген екі парабола директрисасының теңдеуі деп аталады егер директриса о иек өсіне перпендикуляр болып және фокусы осы осьте орналасса онда параболаның теңдеуі x квадрат тең екі p игрек болады O x өсіне симметриялы төртінші ал бесінші о y өсіне симметриялы параболалар параболаның эксцентриситеті бұл жерде эпсилон тең бірге тең мысалы келесі параболлалар үшін параметр шамасы мен координаттық остерінің орналасуын анықтайық бірінші y квадрат тең алты икс x квадрат тең бес y yгек квадрат тең минус төрт иxс x квадрат тең минус и біріншісінде y квадрат тең алты иxс бұл дегеніміз y квадрат тең екі көбейту үш икс яғни п дегеніміз бізде үш ал фокусы үш бөлінген 2-ден нөл Яғни x-тен минус 3 бөлінген екі директриса болады екен. А жалпын ау ә, чертежі бұлайтыр алдарыңызды. Ә, енді ә, y-квадраттен минус 4 екіс параболасын қарасыратын бұлсақ, бұндағы p-тен минус 2 ә, фокусың ұнықтесі минус 1-де 0. x-тен бір директрисасы болады. Бұл на, бұлайша орналысқан парабола болады. Енді x-квадраттен y параболасын қарастыратын болсақ онда п тең бес бөлінген екі ф еф де бес бөлінген төрт игрек тең минус бес бөлінген төрт директриса болады екен алдарыңызда чертежда орналасқан параболаның суреті назарларыңызға рахмет жақсы сау болыңыздар